Сәлеметсіздер оқушылар, бейет жарамасы тақырыбындағы бейне сабағымызды бастайық. Так, кеттік. Бұл бейет жарамасы жалпы квадрат теңдеудің а коэффициенті бірге тең болған жағдайда бейеттеріміз орындалады. Ал егер а бірге тең емес болған жағдайда не істейміз? Оның барлығын мына тұрған а коэффициентіне бөлеміз. Сол кезде біздің мына x-тің коэффициенті не? B бөлінген a түріне ауысады. Және бос мүшеміз s бөлінген a түріне ауысады, иә? Мына түрге міндетті түрде келтіреміз. Және сонда мына b бөлінген a-ны біз bir jaňa әрпен белгілейтін болсақ, p әрпен, яғни ол біздің келтірілген квадрат теңдеуіміз неге мына түрде жазылады: x квадрат плюс px плюс q тең 0. Егер мінекей осыған қатысты теорема келтірілген квадрат теңдеудің түбірлерінің қосындысы қарама-қарсы таңбамен алынған екінші коэффициентке көбейтінділері бос мүшеге тең болады дейді. Сонда мінекей мына x1 x2 мына квадрат теңдеуіміздің түбірлері болса, онда олардың қосындысы қарама қарсы таңбамен алынған екінші коэффициентке, ал ол түбірлердің көбейтіндісі бос мүшеге не болады екен? Тең болады екен. Бұл теорема Виет теоремасы деп аталады. Виет теоремасына кері теорема: егер екі санның қосындысының мәні минус p-ға, көбейтінділердің мәні q-ға тең болса, бұл сандар x квадрат плюс px плюс q тең 0 квадрат теңдеуінің түбірлері болады дейді, иә? Так, кеттік. Енді есептер шығару арқылы кірсек, есептер шығара отырып, берілген теңдеулердің түбірлерінің қосындысы мен көбейтіндісінің мәнін табыңдар дейді. Бұнда бізге қалай деді: x квадрат плюс px плюс q тең 0 түрінде болса, олардың қосындысын тап дейді бізге, түбірлерінің қосындысын таба сал дейді осы жерден, иә? Ол неге тең бізде? Минус p-ға тең, көбейтіндісі неге тең? Q-ға тең екен, иә? Так, енді осы жерден қарап, мысалы үшінші есепті қарастырайық. Біздің қосындымыз неге тең? x1, x2-міз неге тең? Қазір мына жерде біздің p-міз мында минус 1-ге тең. Демек, ол мына жерге қарама-қарсы таңбамен алынады, плюс 1 болды. Ал көбейтіндісі, түбірлерінің көбейтіндісі, яғни x1, x2-нің көбейтіндісі неге тең? Минус 72-ге тең екен. Ал кеттік. Мында 4-ші есептен де мына минус x квадрат плюс 3,5 x минус 2-ге тең деп тұр. Демек, біз қазір мына a коэффициентіне бөлеміз. A коэффициенті бізде минус 1-ге тең. Ендеше минус 1-ге бөлсек, x квадрат болады. Плюс 3,5 x-ті минус 1-ге бөлетін болсақ, минус 3,5 x болады. Және минус 2-ні минус 1-ге бөлсек, плюс 2 тең 0, иә? Бұдан біз түбірлерінің қосындысын енді таба аламыз. Қосындысы неге тең? Плюс 3,5-ге тең болады. Иә, мында қарама қарсы сан мынаған. Ал көбейтіндісі бос мүшенің өзі алына береді, яғни 2-ге тең екен. 2-ге тең. Так, мысалы 6-шы есепте қарастыратын болсақ, 6-шы есепте біз мынаның барлығын неге мына коэффициент 5-ке бөліп шығамыз, иә? 5-ке бөліп шығамыз. Сонда біздің мына теңдеуіміз қандай түрге келеді? X квадрат плюс 5-тен 9 x минус 5-тен 18 тең 0. Бұдан түбірлерінің қосындысын жазуыма болады. Так, екінші коэффициентті қарама-қарсы таңбамен аламыз. Сонда минус 5-тен 9. Ал көбейтіндісі неге тең? x1 мен x2-нің көбейтіндісі минус 5-тен 18. Иә? Так, кеттік. Қалған есеп өздеріңе, келесі есепті қарастырайық. Так, төмендегі теңдеулерді шешіңдер дейді. Төмендегі теңдеулерді шешіңдер. Так, 8-де екінші есепті қарастырсақ, так.
8'de 2-ci hesapti qarastırayıq. Tak. 8'de 2-nin tak. 4-ci hesap tömendegi teñdeulerdi şeşiñder deydi. Tak, 4-üncüsini qarastırayın. X kvadrat minus 4x plus 5 teñ 0. Endi biz vet arqalı tabuğdu qalay üyrensek boladı. Ya? Yeah. Biz bilemiz x1 men x2-ni qossaq na minus 4 nege teng? Plus 4 ke teng. Yamna minus 4-ti mında tübürlerin qosunusun tapqan kezde qarama-qarşı tangbamen alamız. Al köbeytindisi x1 men x2-nin köbeytindisi qanchaga teng bizde? 5 ke teng eken. Budan qanday sandardı qosqanda 4 ke teng? Jäne köbeytindisi 5 ke teng boladı, ya? Qanday sandar? Ol bizde qanday sandar? Tak. Tümendegi tak. Tak, mına eseptin barlar berilgende kate ketken. Nemese kadimgi bunun tübürleri jok. Bu teñdeudin nesi tübürleri jok. Ya? Себебі дискриминант арқылы тауып қарастыратын болсақ, минус 4-тің квадраты 16, минус 4 5-ім 20. Ол бізде дискриминант минус 4-ке тең болады. Ия? Ал егер мына жерде минус 5 болатын болса, онда бұның шешімі болушы еді. Онда ол бізде қандай сандар еді? 5 пен минус 1 болса, мына көбейтсек минус 5 қоссақ 4 болатын еді. Belki bunda osunda bir kate jiberdi, nemese bul teñdeudin tübürü jok. Jaqsı. Tak, kettik. Kelesi esep. Tak, endi teñ tömendegi teñdeulerdi şeşiñder dep jatır, e? Tak, kettik. 8-de 3-ten biriñ qarastırayıq. Tömendegi teñdeulerdi şeşiñder deydi. Tak. 8'de 3-cü hesapti qarastırayıq. 8'de 3-tün tak. Qaysını qarastıramız? 2-nci hesabın qarastırayıq, ya? 2y kvadrat plus 9y plus 7 deydi. Osı teñ 0-ge. Bunu vetpen şeşetin bolsaq, 2-ge barlığın bölüp bastayıq, ya? 2'ye bölüp tastaytın bolsaq, y kvadrat plus 2'den 9y plus 2'den 7 teng 0 deyip. Tak. Budan bizde y 1 men y 2'nin qosundusu minus 2'den 9'a. Tak. Bulardın köbeytindisi, tübürlerinin köbeytindisi 2'den 7'ye teng eken. Bu bizde kalay tabamız, ya? Kanday sandar eken? Minus 2'den 9 jäne 2'den 7 çıkıp tur. Tak, bu da bizde bu kanday sandar. Ya? Minus 2'den 7 men minus 2'den 7 men minus 1 desek boladı, ya? Men qossaq, minus 2'den 7 men minus 1'de qossaq, minus 2'den 9 çıkıp, köbeytsek, plus 2'den 7 boladı, ya? Endi bunu tabu qiyin bolıp jatsa, endi bunday bölşekler arqalı esepteuden köp oquşular qiyin alıp jatat, sondıqtan onu kadimgi mına türden alda, ne? Diskriminant arqalı tabup esepte bir, ya? Azir bastapqıda qolun jattıgıp üyrengünçe, ya? Odan keyin ya'ni y1 2-ni tabu formulasini qo'llansang bo'ladi. Minus b plus minus tubir ostida ne diskriminant bo'lingan 2a. Osi formulani qo'llanib hisoblay ber oldingi o'tgan taqribdagidek. Tak, kelesi hisobni qarastirayiq endishi. Tak, tag'i bir ikkiuni qarastirayiq. 8-da 4-chi hisob 8'de 4'nci esepti kalay esepteyimiz kettik. 3'nci esepti qarastırayın. Endi bul jerde tübürlermen bir sandar berilgen, ya? Tübürlermen sandar berilgen, tübürler arqalı berilgen.
Demek, hazır bizde mana p'nin orununda mende mana örnek tur. Sonda üçüncü esep boyunca aytatın bolsak, oların tübürlerinin kosunusu nege teng? Munda minus bolup tur, demek munda karama-karşı taŋba men tübir astı 3 minus tübir astı 2 deydi. Mine osunun özün biraq alamız. Soy go, ikinci koeffisient ol bizge ne? Mana x-ka köbeytilip turadı. Al x-ka köbeytilip turgan bizde mine mana örnek biraq köbeytilip tur. Yani x1 köbeytilgen x2, yani tübürlerinin köbeytindisi nege teng? Minus tübir astı 6'a teng. Şimdi osu jerden esepteymeyek, mana jerde mananı esepteyip jatpayak, mana jerden baykauga bolot, kanday sandar kosulup tur, kanday sandar köbeytilip turgan. Yani biz tübürlerin tabalamız, tübir astı 3 yani minus tübir astı 2. Ya? Kossak mine mınavımız çıkadı, köbeytsek, mana minus tübir astı 6'mız çıkadı. Ya bir tübürün astında alıp köbeytemiz o biz. Soyğa. Sonda ol ne? Minus tübir astı 6. Osu dünye balar. Osulay kalan esepterdi osulay şarsanlar prinsipe oğuna esepter. Tak ket. Kelesi esepter. Kelesi esep. Tübürleri tümünde belgen sandar bolatın kvadrat tengdeuler kurastır deydi. Ya? Yedi. Kersinçe bizge bir iki tübür arkılı kersinçe kvadrat tengdeu kurastıratın bolsaq bularda kosta ne isteyiz? Misal aytayık. X kvadrat mana birinci esepti karastıratın bolsaq minus 5 ben minus 2'ni kosatın bolsaq bizde minus 7 ol mına jerge ne karama karsam men plus 7x deyip jazılat jene minus 5 ben minus 2'ni köbeytem ol bizde plus 10 ten 0 deyimde mine birinci esepten tengdeu kurıldı. Ya tak misal ikinci esepte de alatın bolsaq özün kez kelgen sanmen kurastırıp jaza bersek bolat mineki. Ya misal aytayık x1 bizde minus 7 o. Ya x2'm kançağa teng deydi 2'ge teng. Al bizde aittik x1 men x2'nin kosunusu nege teng? Karama karsıdan boyman alınğın minus b'a. Al köbeytinisi nege teng edi? Q'a teng. Ol bizde kanday teng de o kürük? Mineki x kvadrat plus bx plus q. Teng 0 türünde teng de bolu kürük. Demek endi osuğan karap na minus 7 men plus 2'ni kosamın mende kança şıgat? Minus 5 şıgat. Minus 7 men 2'ni köbeytemin minus 14 şıgadı. Demek kettik. Men karayımda x kvadrat mine. Mında minus p et, mında plus p. Demek mında minus 5'te plus 5 x kıldırıp türüm. Jene minus 14 deysalımız. Ten 0. Mine osulay kurastıra versek boladı. Так, енді мен мына түбірлер мен және бөлшектер мен белген ге бір екі мысал қарастырып кетейік. Так. 3-ші 8 де 7-нің 3-ші есебі 5/7-ден 4 және -5/7-ден 4 дейді. Енді бұл екеуін қосатын болсақ, мында не бар? Плюс бар. Бұл былай тұр жазылады, минус. Енді бұл екеуін қосатын болсақ, қарама-қарсы сандар нені береді? 0-ды береді. Енді бұл екеуін көбейтетін болсақ, бізге бұлардың не болғаны керек? Аралас сандарды біз көбейте алмаймыз. Сондықтан бұрыс бөлшекке айналдырам. Так, 5, 7, 35, 7-ден 39 көбейтілген минус 7-ден 39 тең не болады? Так, 49, 39-ды 39-ға көбейтетін болсақ, қанша болайын деп тұр бізде так 1521. Енді бұны теңдеуге айналдыратын болсақ x квадрат мында 0 0x мында бәрібір 0 болып кетеді. Ну жарайды, әзірше жаза тұрайық. Бізде 0-ның плюс минусы болмайды. Так, кеттік. Мында минусы бар, кстати. Сонда мында минус 49-дан 1521 тең 0. Ya? Бұл немесе мына 49 бөліне көбейтіп мынадай түрде де болуы мүмкін. 49 x квадрат минус 1521 тең 0 түрінде де болуы мүмкін. Так, кеттік. Бұл есеп түсінікті болса, 8-де 8-ші есепті қарастырайын. Так, түбір асты 3 және 7 дейді. Түбір асты 3 және түбір асты 7 дейді. Демек, бұл екеуінің қосынысы, бұл қосылмайды, ендеше осылай жазыла береді. Қосынысы өзі, ал түбір асты 3 пен түбір асты 7-ні көбейтетін болсам, түбір асты 21. Сонда біздің квадрат теңдеуіміз
Kanday türde bolat. Mınau ikeu kosulup tur, bular karama-karşı taŋba menen түзөдү мында. Tübrastı 3 kosulgan tübrastı 7 jäne x. Plus tübrastı 21 teŋ 0 dey salamız. Mineki bul kay esep boldu 8 de 8'in birinci esebi. Так, кеттік. 4-ші есепті қарастырсам, так. 4-ші есепті қарастырсақ. Минус 1, минус түбір асты 7 қосылған. Минус 1, плюс түбір асты 7-ні қосатын болсақ, мында жақшын ашсақ, еш өзгерсіз шығады. Сонда минус 1 мен минус 1 қосылады да, минус 2-ні береді. Минус түбір асты 7 мен плюс түбір асты 7 жойылады. Енді бұларды көбейтетін болсақ, көбейтетін болсақ, қысқаша көбейту формуласы бойынша да көбейтсек болады, немесе кәдімгі мүшелеп көбейтсек те болады. Бізде бірақ шығатынын не түбір асты 7-нің квадраты минус 1-дің квадраты. Так. Тоқта, бұлай шықпайды, бұлай шықпайды. Кстати, мында бізде минус. Так, бұлай шықпайды. Так, так. Так, кеттік. Мына жерде мынаның минусын жақшаның сыртына шығарып тастасақ, бұл 1 плюс түбір асты 7, немесе түбір асты 7 плюс 1. Ya, мында минус 1 плюс түбір асты 7. Сонымен мында шығады минус, мында түбір асты 7-нің квадраты минус 1-дің квадраты. Ол бізде не болады? Түбір асты 7-нің квадраты 7, одан 1-ді аламыз 6, ол бізде минус 6. Көбейтінсі минус 6-ға тең. Демек, біз мынандай квадрат теңге боламыз. X квадратына минус 2 мында не болып түседі? Плюс 2x болып түседі, және минус 6 болып түседі. Тең 0 екен. Ya, осындай теңге құрастырдық. Так, кеттік. Келесі есеп. Бір түбірі түбір асты 7, минус түбір асты 7, бір плюс түбір асты 7, және коэффициенттері рационал сан болатындай квадрат теңге құрастырыңдар дейді. Енді қарайық. Олар рационал сан болатындай дейді. Рационал сан демек, түбір жойылып кету керек, түбір жоқ болу керек. Біз квадрат теңге жазғанда олардың коэффициенттері және бос мүшелерінде не түбір белгісі болмауы керек. Ендеше, екінші түбірі, бір түбірі түбір асты 7 болса, екінші түбірі қанша болу керек? Түбір асты 7 жойылып кету үшін. Түбір белгісі жойылып кету үшін не керек бізге? Қосылған, бұған қарама қарсам, бізде минус түбір асты 7. Сонда түбір белгісі не істеледі? Жойылады. Ал түбір асты 7 мен минус минус түбір асты 7-ні көбейтетін болсақ, бізде не? Минус 7. Түбір белгісі жойылды. Енді не істей аламын? Теңдеу құрастырамын. Мына x квадрат мына жаққа 0 қып 0x болса, ол x жойылып кетеді. Және минус 7 қалады, ол тең 0-ге. Қазір мына теңдеуді шешсеңдер, мінекі біз мына 2 түбірді аламыз. Иә? Екінші есепте де осыған ұқсас. Енді осыны оны өздерің көрсеңдер оқушылар. Так, мен 4-ші есепті қарастырып кетейін. 4-ші есеп. 2 минус түбір асты 3. Жойылу үшін бұған қосамын қаншаны? 2 плюс түбір асты 3-ті қосқаным керек. Сонда мына 2 мен 2-ні қоссам 4, минус түбір асты 3 пен плюс түбір асты 3 жойылады. Ал көбейтсек те осы білесіңдер балалар. Иә? Көбейтсек те не түбір астымыз жойылады. Сонда бізде не қалады? 4 минус түбір асты 3-тің квадраты, мына квадратпен түбір қысқарады да не? 1 қалады. Сонда біз қандай теңдеу құрастырамыз? X квадрат минус 4x қалдырам, ал бос мүше өзі түсе береді. Сонда бұл тең 0. Так, кеттік. Кеттік келесі есепке. P параметрінің қандай мәндерінде мына теңдеудің 1 түбір 2-ге тең? P параметрінің қандай мәнінде 1 түбір 2-ге тең? Енді бұл жағдайда көп вет теоремасын қолданамыз. X1 мен X2-нің қосындысы P деп, ана жерде P мен берілсе, мында минус P деп аламын. Көбейтіндісі минус 6 деп аламын. Енді бізге айтады, 1 түбір 2-ге тең дейді. Яғни осыған
біреуін қолданам, яғни x бір айталық, 2-ге тең болады. Демек, біз x2-ні іздейміз осы жерден. 2 көбейтілген x2 тең минус 6. Енді мына жерден x2-ні табуыма болады. Қаншаға тең? Минус 6-ны 2-ге бөлетін болсақ, минус 3-ке тең. Демек, енді осы жерден мына пыны табуыма болады. Бізге пыны сұрап тұр. Біз қазір мына жерден x2-ні таптық. Демек, мына бірінші бірінші ве теоремасының бірінші яғни қосындысының орнына x2-нің орнына нені минус 3-ті қойып минус пыны таба алады екенбіз. Бізге пыны табу керек, бірақ қазір бізге минусты белгілі қойын деп тұр. Мына плюс 2 минус 3 ол не болады? Минус 1. Ол тең минус пы болса бізде п неге тең? 1-ге тең екен. Иә, п параметрінің 1-ге тең мәнінде бір түбірі 2-ге тең. Енді әр түрлі нақты түбірлер болады дейді. Екінші есепте әр түрлі нақты түбірлер п-ның қандай мәндерінде? П-ның қандай мәндерінде әр түрлі нақты түбірлері болады дейді. Так. П-ның қандай мәндерінде әр түрлі нақты мәндері нақты түбірлері болады? P қаншаға так? Бұнда P-ның кез келген мәнінде десек, түбірлері әртүрлі бола береді. Әртүрлі нақты түбірлері P-ның кез келген мәнінде бола береді. Так, себебі қалай айтсақ болады? Так. Бізге бірдей түбірлері қай кезде болады? Так. Так, бізге мынандай нәрсе керек. Бұл әртүрлі қандай кезде нақты әртүрлі түбірлер болады. Біз p-ның қандай мәндерінде екенін ескеру үшін біз оны дискриминант табады екенбіз. Кстати, p квадрат минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген минус 6. Бұл бізде не болады? Так, p квадрат плюс 24. Демек, біз айталамыз енді p-ның орнына қандай сан қойсақ та, минус сан қойсақ та, яғни теріс сан қойсақ та, оң сан қойсақ та плюс болып кетеді, оң сан болып кетеді. Себебі бізде дәреже жоқ. Және оған оң сан қосылса, ол әрқашан оң сан. Демек, мынау кез келген жағдайда оң сан шығады. Демек, дискриминант оң сан шығып отырады. Сол себепті бұның түбірлері нақты әртүрлі түбірлері бола береді екен, иә. Так, кеттік. Ал егер бізде біз білеміз дискриминант теріс сан шығып болса оның түбірлері жоқ, иә? Түбірлері жоқ болады. Ал кеттік. Үшінші есепті қарастыратын болсақ, таңбасы бойынша әртүрлі модульдер бойынша тең түбірлері болады дейді. P-ның қандай мәнінде? Бізде қандай жағдайда еді? Таңбасы бойынша әртүрлі модульдер бойынша түбірлері тең болатын қандай жағдайда? Я так. Ол бізде p 0-ге тең болған жағдайда. Себебі, естеріңде болса, бізде x квадрат плюс с ғана қалса, мысалы, p 0-ге тең болса, мына осындай түрде қалады ғой, немесе плюс q тең. Бұдан не болады? X квадрат тең минус q деп өткізіп, x тең түбір плюс минус түбір асты минус q. Енді бұнда ағай түбір астынан теріс сан шықпайды. Бірақ q-дың орнында теріс сан қойсақ, алдындағы минус пен мына q-дың минусы не болып кетеді? Плюс болып түбірден шыға алады. Сонда p-ның 0-ге тең мәнінде таңбалары әр түрлі, бірақ модульдері бойынша тең болатын сан шығады. Я түбірлер кеттік. Келесі мына теңдеуінің бір түбірі 7.15-ке тең. Сыны табыңдар дейді. Так, кеттік. Теңдеудің бір түбірі 7.15-ке тең болса, так, кеттік. 2x квадрат плюс x плюс с тең 0.
Енді бұнда біз балалар v теоремасын қолданамыз. V теоремасы бірақ бізге не керек? Ол келтірілген квадрат теңдеу болу керек. Яғни мына 2-ні қысқартып, бізге x квадрат қалу керек мында. Плюс x бөлінген 2 деген ол 2'den 1x деген сөз, ya? Плюс 2'den 1s тең 0. Немесе s бөлінген 2 бәрібір, ya? Так, енді v теоремасын қолдануға келдік. X 1 қосылған x2 бізде неге тең? Минус 2'den 1'ге тең. Ал x 1 мен x2'нің көбейтіндісі неге тең? 2'den 1s немесе s бөлінген 2 десек болады. Сонымен бізге s-ның мәнін табу керек. Бізге бір түбірі бар, оны біз x 1 деп алайық. Ол бізде қандай сан? 7,5. Яғни 7,5 қосылған x2 тең минус 2'den 1. 7,5 көбейтілген x2 тең s бөлінген 2. Бұл жерден бізге мына s-ны табу үшін бізге мына жерден x2 керек. Ал x2-ні мына жерден табу оңай болады, ya? Сонда x2 тең минус 2'den 1 минус 7,5. Бұдан x2-міз неге тең? X2-міз так. Минус 2'den 1 деген минус 0,5, минус 7,5'пен қосылса минус 8 болады екен. Сонымен s-ны табатын болсақ, 7,5'пен көбейтемін минус 8'ді, одан бізде тең болады s бөлінген 2. Мына x2-нің орнына мына мәнін алып кеп не істеп отырмын? Қойып отырмын. Сонда бізде мінекей мына нәрсе. Сонда 7,5 минус 8'ге көбейтетін болсақ, так, минус 60, ya? Минус 60 тең s бөлінген 2. Бұдан s неге тең? Минус 120'ға тең. Мінекей осы. Так, келесі есеп бір түбірі екіншісінен 3 есе артық дейді. Бір түбірі екіншісінен 3 есе артық. Оны қалай естесем болады? Енді біз x1, x2. Енді бұларды қалай белгілесек болады? Айталық, бір түбірі екіншісінен 3 есе артық. Демек, мына екіншісінің өзін x2 деп қалдыра берейін. Бірақ x1-ді осы x2 арқылы өрнектеймін. Яғни, екіншісінен, яғни x2-ден 3 есе артық демек, ол x1-ді 3x2 деп жаза аламын. Енді кеттік. Мынаны біз v теоремасын қолдану үшін барлығын неге 49-ға бөліп тастаймын. Сонда бізде x квадрат минус 4 бөлем 49-ға x және плюс s бөлінген 49 тең 0. Енді осы жерден v теоремасын қолданамын. x1 мен x2-ні қосатын болсам, мынаған қарама-қарсы сан ол бізде плюс 49-дан 4. Ал бұлардың көбейтіндісі, түбірлерінің көбейтіндісі, x1 көбейтілген x2, ол нені береді? S бөлінген 49-ды. Яғни бізге s-ны табуымыз керек. Кеттік. Енді біз x1-дің орнына x3 x2-ні жаза аламын мінекей мында. Қосылған x2. Ол тең 49-дан 4. Енді 3 x2 мен мында 1 x2-ні қоссақ 4 x2 тең не? 49-дан 4. Бұдан бізде x2 неге тең? Екі жағында 4-ке бөліп тастасам, 4-ке бөлу ол 4-тен 1-ге көбейту болып ауысады, ya? Сонда 49-дан 1 қалады. Осы нәрсе түсінікті ме? Міне, 49-дан 4-ті не? 4-ке бөлсем, 49-дан 4-нан бөлінді 1 бар, яғни көбейту болып ауысады. Міне, мынау қысқарады, 49-дан 1 қалады. x2-нің мәні 49-дан 1. Енді кеттік. Енді кеттік. Бұл x2-нің мәні болды, ya? Ал онда x1-дің мәні неге тең? Мына жерден x2-нің мәні мынау белгілі болса 49-дан 1. Демек, x1-дің мәні неге тең? 3-ті көбейтемін 49-дан 1-ге. Сонда x1-дің мәні 49-дан 3. Мінекей түбірлерін тауып алдық. Енді осы арқылы s-ны тапсақ. Яғни бұл екеуін көбейтеміз. x1-дің мәні 49-дан 3 көбейтілген 49-дан 1
ол тең так с бөлінген 49 так екі жағында да 49 бен 49 қысқартып тастайтын болсақ с қалады с-ның мәні қаншаға тең ендеше 49-дан 3-ке тең осы есеп түсінікті деп ойлаймын иә с-ның мәні 49-дан 3-ке тең болған жағдайда bir tübürü ikincisinden 3 esi artık boladı ekeyin. Tak, gittik. Gittik. Buna tübürlerden bir evi. Tübürlerden bir evi. Buna sandar ekeni belgeli olsa rasyonal koeffisienti bar kvadrat теңдеулерді құрыңдар дейді. Рационал коэффициенті бар квадрат теңдеулерді құрыңдар. Так, түбірлердің біреуі мыналар екені белгілі болса, е, мына сандар. Қалай істейміз? Яғни бұл түбір жойылып кету үшін жаңа бір алдыңғы есептерде көрсетілгендей түбір түбір жоқ, яғни коэффициенттерінде түбірсіз, е, рационал. Ал түбірі барлар ол не иррационал болатын еді. Яғни түбір белгісінен түбір белгісі жоқ коэффициентті бар нелер құрастыруымыз керек, теңдеулер. Мысалы айтайық, бірінші есеп қарастыратын болсақ, минус түбір асты 13 жойылу үшін бұған қарама-қарсы сан керек. Ол плюс түбір асты 13. Ол не болады? 0-ге тең болады. Және минус түбір асты 13 пен плюс түбір асты 13-ті көбейтсек, не? Түбірлердің көбейтіндісі бос мүшені беретін еді, яғни минус 13. Сонда x квадрат, 0x, ол 0 бөк кетеді. Сонда минус 13 тең 0 қалады екен. Е? Так. Енді 5-ші есепті, 6-ші есепті қарастырайын. Қалғаны өздеріңе, е, балалар. 4 минус түбір асты 5, bir tübürü. Mana bizde tübür astı 5 joylu üçin bizge ol kvadrat bolğanı kerek. Al bul ayırma qanday jağdaydı kvadrat bolıp özgeredi? Osının tüyindes örnegini köbeytsek, yağni munda minus 5 bolsa, munda minus plus tübür astı 5, e? Demek qossaq da osı, ya, tak tak. Qosulğan 4 tübür astı 5. Қоссак мына қарама-қарсы таңбалар жойылады, яғни не қалады? 8. Ал көбейтетін болсақ 16 минус 5 ол бізде 11. Сонда біз мынандай квадрат теңдеп аламыз. X квадрат анда плюс 8 болса минус 8x болады. Және көбейтіндеден алынған сан ол тікелей мында плюс 11 болып түсе береді, тең 0. Мінекей осы. Так, кеттік. Теңдеуінің бір түбірі екіншісінен 3 есе артық сыны табыңдар дейді. Сыны табуымыз керек. Так, кеттік. Теңдеуінің бір түбірі екіншісінен 3 есе артық. Кеттік. Вет қолдану үшін, яғни 9-ға барлығын не істейміз? Бөліп тастайтын болсақ, так. Сонда x квадрат минус с бөлінген 9 плюс 12, так, мында x'ім бар, 12 бөлінген 9 тең 0. Енді бізге айтады, вет теоремасы не дейді? Түбірлердің қосындысы қарама-қарсы таңбамен алынған екінші коэффициент, ол бізде с бөлінген 9. Ал көбейтіндісі x1 мен x2-ні көбейтетін болсам 9-дан 12-ге тең дейді. Ал бізге айтады, бір түбірі екіншісінен 3 есе артық дейді. Демек x1-ім және x2-ім. x2-ні өзін x2 деп ала беретін болсам, енді мына x1-ді осы x2 арқылы өрнектейтін болсам, бір түбірі екіншісінен 3 есе артық десе, x1-ім 3 x2-ге тең. Ендеше, енді мына x1 мен x2-ні орнына қойып есептейтін болсақ, немесе мында себебі бізде мына сан белгілі ғой. Онда бізге мынаған қойып есептеген
Birinci осы жерден қойып есептеп алған тиімді болайын деп тұр. Сонда x1-дің орнына 3x2-ні жаза аламын. Көбейтілген x2. Бұл тең 9-дан 12 болса. Бұдан бізде не болады? 3x2-нің квадраты болады. 9-дан 12. Мына 3 қысқарып кету үшін екі жағында 3-тен 1-ге көбейтемін. Е? Мен 3-тен 1-ге көбейтемін. Сонда 3 пен 3 қысқарады, x2-нің квадраты қалады. Мына адам бізде не қалады? 9-дан 4 қалады. Сонда бізде x2-нің квадраты тең 9-дан 4 болса. Бұдан бізде не? x2 тең плюс минус, так, плюс минус 3-тен 2, е? Бірден шығады 9-дан 4, сонда 3-тен 2. Және плюс минус мен аламыз, себебі бұның квадратталғанда бәрібір 9-дан 4 шығады. Енді біз x2-ні таптық. Енді біз мына қайтадан бастапқа мына жағыма барамын. x2-ні орнына қоятын болсам, 3 көбейтілген плюс 3-тен 2-ні қоятын болсам, 3 пен 3 қысқаратта не қалады? 2 қалады. Енді 3 көбейтілген минус 3-тен 2-ні қоятын болсам, 3 пен 3 қысқаратта не қалады? Минус 2 болады екен. Яғни бір түбірі осы болса. Сыны табайық ендіше. x1 мен x2-ні қоссақ, так, x2-міз бізде қанша шықты мұнда? Плюс минус 3-тен 2 шықты. Плюс 3-тен 2-ге 2 сәйкес келді, минус 3-тен 2-ге минус 2 сәйкес келді. Енді бұларды қосып, сының мәнін табайық. С қандай сандар болады? Яғни С 2 мән болады деп тұр, е? x1-дің мәні бізде қанша болды? Так, плюс 2-ге плюс 3-тен 2 сәйкес келді. Қосатын болсақ, ол бізде С бөлінген 9-ға тең екен. Так, бұл дегенім не? 2 бүтін 3-тен 2. Немесе, мынан ортақ бөлім 1. Мында 3, так. 3, так. Мынаған 3-тен 6. 6-ға 2-ні қоссақ, 3-тен 8 тең. 9 бөлінген, С бөлінген 9. Бұдан 9 мына жаққа көбейтілсе, 3 пен қысқарады да, С неге тең болады? 24-ке тең болады екен. Иә? Так, кеттік. Енді минус 2 мен минус 3-тен 2-ні қояйық. Так, бұны мына жағынан қояйын, себебі мына жаққа сыймай қалады. Да. Так, кеттік. Минус 2, минус 3-тен 2, ол бізде С бөлінген 9. Бұдан бізде минус 3-тен 8. Так, тең С бөлінген 9. Бұдан бізде С неге тең болады? Минус 24-ге. Яғни бізде сының мәні минус 24-ке тең екен. Так, осы балдар. Осы. Так, 8-де 15-ті осыған қарап өздерің шығарасындар деген үміттемін. Кеттік. Келесі есеп. Мына түбірлердің теңдеуін шешпей, оның түбірлерінің егер бар болса, таңбасын анықтаңдар дейді. Түбірлерінің таңбасын анықтаңдар дейді. Теңдеуін шешпей. Түбірлерінің таңбасын анықтаңдар дейді. Так, бұны қалай анықтауға болады? Мысалы, бірінші есепті қарастырайық. Ол өзі дайын келтірілген квадрат теңдеу түрінде тұр. Я, так. Біз не істей аламыз? x1 мен x2-ні қоссақ, плюс 12 деп жазамыз. x1 мен x2-ні көбейтсек, минус 24 деп жазамыз. Бұның түбірлерінің таңбасы, так, қандай болайын деп тұр. Біреуі плюс, біреуі не? Минус. Себебі мұнда көбейтінде теріс сан, иә? Ол қандай жағдайда? Екеуінің таңбалары әртүрлі болған жағдайда. Так, осылай анықтасаңдар болады. Енді мына 2-ші, 3-ші, 4-ші есепте оны келтірілген квадрат теңдеуге айналдырып алсаңдар,
Yani bunda 3'ke bölüp çıkalımız. Buna da minus 3'ke bölemiz. Buna da minus 1'ge bölüp çıksandır. Arğalay olat de bölüm ya. Tak kettik. Keles esep. Temin atenge ön bir tübürü 5'ke ten sını tabındır. Buna tenge önün bir tübürü 2'nçinden 4 esi artık. Can aldın resepterge ұқсас. Bırak mineki. Bunda mana biz bağana mana s mana jaqta turgan ya misal mana jerdeki sandar belgisiz olgan odan keyin hesaplarda mana ikinci koeffisient belgisi endi mana birinci koeffisient belgisiz qilib qo'ygan bayqasanlar ya endi şe qarastırayıq tak birevim qarastırayım bunda barlığın nege keltirilgen kvadrat tengdigini olduru uchun barlığın 2 aga bölüp tastasak sonda bizde x kvadrat minus 6 bölüngen 2 mına kıskaradı 3 3 bölüngen ax plus 2'den 2 a'dan 9 ten 0 dedi ya bunda a 0'ge ten bolmau kerek degen dünyanı eskeremiz jäne bir tübürü ekinciden 5 esе artık a demek x birim x2'ni örnek deymin x2'nin özü x2 bola beredi al x1 5 x2'ye teng bolat soy bu endi bularды қосатын болсақ кетті көрейік 5 x2 мен x2'ni қоссақ бізде не болайын деп отыр мына 3 бөлінген a шығады 5 x2 мен x2'ni көбейтсек не болады 2 a'dan 9 budan budan a'nı qalay tabamız degen suraq ya kettik mana x2 men x2'ni qosatın bolsaq ay 5 x2 men x2'ni qosatın bolsaq bizde ne tak mana jalgasında yazsak 6 x2 bol bizde a'dan 3 deydi al budan x2'ni tabumuzga boladı x2'm bizde ne bolayın dep tur İki жағында 6-ға бөлемін. Сонда. 2 A'dan 1 болайын деп тұр, я. Ойға так. Мынау 6 қысқару үшін 6-тан 1-ге көбейтемін. Мына жерде де 6-тан 1-ге көбейтемін. Мына 6 мен қысқарады 3. Сонда 2 A'dan 1 екен. Енді кеттік. X2-нің мәні 2 A'dan 1 болса. Оны алып кеп мына жаққа қойсам. Ya, tak. X2 men X2'ni көбейтсек, 5 X2'nin kvadratı teng 2 A'dan 9. Budan bunun tak. Jalgasından astına yazatın bolsam, X2'nin kvadratı iki жағына 5-ке бөліп тастайтын болсақ, ол 5-тен 1-ге көбейтіледі. Сонда бізде не болады? Мында 10 A'dan 9. Енді біз X2'nin мәнін x2'nin орнына мына 2 a'dan 1-ді қойсақ. Я, 2 a'dan 1 квадратты алады, 4 a квадраттан 1 болады. Бұл тең болады 9 бөлінген 10 a. Енді бұны пропорция бойынша көбейтетін болсақ, 36 a квадрат тең 10 a. Мына a мен a квадраты қысқарады. Budan teng boladı 36 a teng 10. Budan a'nın mäni nege teng? Tak, 36'dan 10'a teng. Al bu qısqaradı. Tak, 2'ye qısqarsa, tak 18'den 5 ekin. Neki osunday a'nın mäni boldı. Ya, tak, kettik. Tübürlerin birevi mına sandar ekeni belgili bolsa rasyonal koeffisient bar kvadrat teңдеу құрыңдар дейді. Мына сандар болатындай. Так, бұнда қалай жағдай істейміз? Қандай жағдайлар орын алады? Так, кеттік. Түбірлердің біреуі мына сандар екені белгілі болса.
Так, бул сандар бөлүмүндөгү иррационалдардан кутулуп көрөйүк, э? Айтпесе биз буган, мисалы 5-нчи эсепти карастырайын. 2 бөлүмүндө түбүр асты 7 минус түбүр асты 3 дейт. Бөлүмүн буган түйүндөс өрнөк, түбүр асты плюс түбүр асты 3-кө көбөйтсек, демек алымында осы санга көбөйтөйүн. Tak, ne boladı? Ne boladı? Tak. Bunda bölümünde tübürlerden kutlamız 7 minus 3 kalat. Ol bizde 4 keten. Al bunda jaqşan aşıp verik. 2 tübür astı 7 plus 2 tübür astı 3 boladı. Ya, tak. A, kıstati en azde na 2'ler bay kıskartıp sasak da boladı. Neyse bunda 2 kalat. Sonda tübür astı 7 plus түбір асты 3 бөлінген 2. Бастапқы бізде мынау мен мынау екеуі бір-біріне тең. Сондықтан бізге мына түрде есептеген оңайырақ болады. Сондықтан енді біз бір түбір осы болса, так, кеттік. 2. Бұл түбірлер бұлар жойылуы үшін бұлар жойылып кету үшін бізге қандай не керек? Бұл түбірлер жойылуы үшін түбір асты 7 минус түбір асты 3-ке көбейтсек, так, рационал коэффициент қалма, түбір асты 7 қалып қалады. Я, так, так, так. Рационал коэффициенті бар квадрат теңге. Так, бізге бұл жойылу үшін бізге минус түбір асты 7, минус түбір асты 3 керек. Сонда рационал коэффициенті бар жағдай құрастырылады. Так, көрек 2, бұны қосам, так, то есть қосамыз. Минус түбір асты 7, минус түбір асты 3. Десек. Сонда бұлар не істеледі? Дәл осының қарама қарсысына яғни бұл не деген сөз? Екіден түбір асты 7 плюс түбір асты 3 минус 2 түбір асты 7 плюс түбір асты 3 десек. Ал бізде жойылады, 0 қалады, е? Ал енді осыларды көбейтетін болсақ бір-біріне. Бір-біріне көбейтетін болсақ, так, 2-ден түбір асты 7 плюс түбір асты 3 көбейтілген минус, так, минус, минус, так. Минус 2-ден түбір асты 7 плюс түбір асты 3 болса. Так, так, так. Қандай өрнек болады? Так, мында 4, мына минус түбір асты 7 мен квадратталады. 7 мен 3, 10 болады және қосылған түбір асты 21. Бізде бос мүшеден андай түбір белгісі қалды. Енді зато коэффициент мынаған тең, сонда біздің квадрат теңдеуіміз. Так. Ну, мына есеп под вопросом, под вопросом. Басқа қалай андай түрлі өндірістеуге болады екен? Жақсы. Бұл есеп под вопросом қалды. Так, мына сандар шарттарын қанағаттандыратын сандар жұбын құрастырыңдар. Яғни m мен n-нің орнына қандай сандар қойғанда мына теңдік орындалады. Бұнда енді бұған жаттығу керек балалар. Мысалы, үшінші есепті қарастырайық. M қосу n тең 2 дейді. M көбейту n, m-німіз яғни минус 48 дейді.
Енді көбейтін десек, 48 минус 48 болса, демек екеуінің біреуі бізде минус. Ал мына жақта плюс сан шығып тұр, демек бізде үлкен санның таңбасы плюс. Енді қандай сандарды көбейткенде минус 48, қандай сандарды қосқан кезде 2. Так, қалай ойланамыз? Қалай ойланамыз? M мен N-нің біреуі так. Ендеше бізде үлкен санымыз 8, мынау бізде минус 6. Иә? Ya senler aytuları mümkün. 48'i köbeytkende tam bol. Minus 16 men 3 deyum mümkün. Ya bırak kosqan kezde mına 2 şıgı berek. Sonduktan biz 8 ben minus 6'na taptık. Tak kalgan özlerine teng debirlerinin tübürlerini esepteme kelesi örnektin mən tabıngar deydi. Endi kettik. Mına jerde bizge ne jağday kerek boladı eken. Tak kettik. Түбірлерін есептеме. Келесі өрнектің мәнін табыңдар. Ия, бұнда түбірлерін есептейін десеңдер, бәрібір не шығады? Бір түбірден шықпайтын сандар шығады. Ия? Ал сендерге мен ұсынамын VIET теоремасын қолдануды. Ия? Так, кеттік. VIET теоремасын қолдануды. Енді мына есепті қараңдар. VIET қолдану үшін бізге x квадраттың барлығын 3-ке бөліп тастаймыз. Сонда x квадрат плюс 3'ten 8x минус 3'ten 1 тең 0. Бұдан біз табаламыз x1 мен x2-нің қосынысын ол минус 3'ten 8 екенін. Ал көбейтінсі минус 3'ten 1 екенін. Енді бұдан не жағдай арғарай не істеуіме болады? Yeah? X1 мен X2-нің квадраттарының қосындысын табыңдар дейді. Бізге табу керек X1 квадрат қосылған X2-нің квадраты. Енді бізде мына қосындысы бар. Иә? Енді бұл бізде неден пайда болған? Осын жазып көретін болсақ. Бұл бізде бізге мына қосындысы ғана бар. Бұл бұнда квадраттар тұр. Демек, біз былай жазамыз. Bunu 2x1 x2 қосылған x2-нің квадраты. Енді бізде мына екеуі ғана тұр ғой. Ал мен мынаны ортаға мынаны кірістірдім. Қысқаша көбейту формасы бойынша. Демек, бұны қайтадан азайтып тастауым керек. Сонда менде мынаның ішінде не тұр балалар? Не тұр? X1 қосылған x2-нің квадраты тұр. Иә. Yeah. Азайтылған 2x1 көбейтілген x2. Енді x1 қосылған x2-нің мәні мінекей бізде бар минус 3-тен 8-дің квадраты ол бізде не болады? Так, кеттік есептейік. Так, минус жазып қояйын әзірше. Минус 3-тен 8-дің квадраты минус. Енді мына жерде x1 x2-нің мәні мінекей ол бізде минус 3-1-ге тең кеттік. Осылай мәндерін жазып есептеп алсақ. Бізде не болады? Так, минус 3-тен 8-дің квадраты ол бізде 9-дан 64 болады. Және мұнда минус 2 мен минус 3-тен 1 ол көбейтілсе плюс болып кетеді. Ол 3-тен 2 болады. Сонымен ортақ бөлім мұнда 9, мынаған бізде 9-ды 3-ке бөлсек 3, 6, мұнда 9-дан так 70 болады екен. Яғни түбірлерін таппайық. Бұлардың түбірлерінің квадраттарының қосындысын таптық. Ол бізде қаншаға тең болды? 9-дан 70-ке тең болды. Так, осы 9-дан 70-ге тең болды. Так, үшінші есепті қарастырайық. Ағайымда бөлшекпен берілген кезде балалар шошып кетті. Так, бұнда ортақ бөлімге келтіретін балалар. Е? Ортақ бөлімге келтірсем, x1 мен x2-нің квадраттары бір-біріне несіреді? Көбейтіледі. Так, бұнда жақшан сұртын алып тастайын. Так, бізде жаңа қосындылар қанша еді? X1 мен X2-ні қоссам, минус 3-тен 8 еді. Мұнда жазып қойсылайын. Қазір бізге керек болады бұл мәндер. Так, минус 3-тен 1. Так, бұнда X1 квадрат көбейтілген X квадрат. Бұл квадратын жақшан сұртына шығарып тастадым. Шығарып тастадық. Так, арғарай. Мұнаған ортақ бөлім бізде не болады?
x birdin kvadratı. Sonda ol ne bulut? X birdin kubu bulut. Kosulgan x ekke köbeytiled, na x ekinin kvadratı nağan köbeytiled. Sonda ne bulut? X ekinin kubu bulut ekin. Şimdi kıskaşa köbeytu formulası boyunca x a kub plus b kub bize neni beretin neydi? A kub plus b kub bize nege teñ? A kub plus b kub bizde ol nege teñ? Tak. X bir kub a x bir plus x eke köbeytilgen ne? Yani a kub plus b kub formulasını koldanamın. Ol bizde nege teñ? Mına jaqqa jazıp koyayın ya. Teng ol a plus b köbeytilgen a kvadrat minus a b plus b kvadrat. Осыған тең, иә? Енді осының орнына мен а-ның орнына x1-ді, b-ның орнына x2-ні қойып отырмын. Сонда мында x1-дің квадраты азайтылған x1 x2 қосылған x2-нің квадраты бөлімінде x1 көбейтілген x2-нің квадраты. Енді бізде бұлардың мәндері бар. Мына мән бар ғой мінекей. X1 x2 bar, mana x1 x2 bar. Al x1 men x1 kvadrat qosilgan x2 kvadratning manini tojib oldingi hisobda tastadiq, ya? Onu qaydan hisoblab jatpayiq. Birden qancha? 9-dan tak. 9-dan 70 edi qo mani. Endi sol manlarni qo'ya berik. Mana x1 kvadrat qosilgan x2 kvadrat ol 9-dan 70 bo'lgan. Endi hisoblayik. Tak, ketdi. x1 kosu x2'nin mәні ol bizde minus 3'ten 8 edi. Köbeytilgen. Tak, jaqchanın içinde x1, x2 olardın kvadratların kosunusu kançaydı? 9'dan 70 edi. Minus x1, x2 de. x1, x2'nin mәні minus 3'ten 1, alındağı minus 1, plus bok bedi. Neki? Bölümünde x1, x2'nin mәні minus 3'ten 1, ol kvadratta alsa 9'dan 1 ekeyim. Так, кеттік енді есептейтін болсақ. Мына жақшаның ішінен не шығайын деп жатыр. Так, кеттік. Бұны біз бұлай жаза берейік. Минус 3-тен 8 көбейтілген. Так, ортақ бөлім 9. Мұнда 3-тен, так, 9-дан 73. Мына 9-дан 1 дегенді қалай істеймін? Көбейтуге ауыстырамын да, не? 1-ден 9 қылдырамыз. Сонда номинал қысқарады. Бізде не шығады? Минус 3-тен, так, 8 бен 73-ті көбейтсек 8 70-ін 560 584 екен. Минус 3-тен 584. Так, кеттік. Келесі есептер. Бұл да алдыңғы есептегідей, балалар. Алдыңғы есептегідей түбірін есептемей, мына келесі өрнектің мәнін табыңдар. Тоже жаңағындай вет пен есептейміз, ия, балалар. Так, мына теңдеудің түбірлерін есептемей, түбірлердің квадраттарының айырымын табыңдар дейді. Енді осыны көрсете кетейін. Ия. Так, кеттік. Түбірлерін есептемей, түбірлерін есептейін десек, бәрібір дискриминант арқылы тапсақ, қиын. Ия, түбірден шықпайтын сандар, квадраттарының айырымын табыңдар. Кеттік. Бұны неге жасап алам? Ветке салып алайық. Ол үшін бізге 2-ге бөліп тастау керек. Сонда бізде минус 2-ден 5x плюс 2-ден 1 тең 0. Бұдан бізде x1, x2-нің қосындысы бізде неге тең? Плюс 2-ден 5-ке тең болады. Ал көбейтіндісі неге тең болады? 2-ден 1-ге. Енді бізге квадраттарын айырмын табыңдар дейді. Квадраттарын айырымы. Так, x1-дің квадраты азайтылған x2-нің квадратын айырымы тап дейді. Енді бұнда қалай істейміз деген сұрақ. Қалай табамыз? Ал кеттік. Бұнда не істеуге болады? Не істеуге болады квадраттарын айырымын табу үшін? Так. Бұны былай жасап көрейік.
x1 қосылған x2 да x1 минус x2 десек. Так, жарайды, бізде мынау бар, мынаны таппай қаламыз, е? Мынаны таппай қаламыз. Так. Ну жарайды, так. Мына x1 квадрат минус x2 квадрат дегенді басқа тағы қалай түрлендірсек болады екен? Так, x1 квадрат плюс x квадрат дегенді алатын болсақ. Так, не істеуге болады, не істеуге болады? Так, мына жерде мынаған так. Бізде мына x1 плюс x2-іміздің мәні бар, иә? Ал мына x1 минус x2-ге қандай түрлендіру істесек болады? Бұған қазір қарандар мен мынандай белгілеу енгіземін түбірдің астына және мында квадрат. Сонда мына түбір мен квадрат қысқарып қайтадан x1 минус x2-нің өзі қала алады ғой, қала алады. Ал кеттік. x1 плюс x2-нің мәні бізде қаншаға тең? 2-ден 5-ге тең көбейтілген. Так. Түбірдің астында мынан квадраттайтын болсақ, x1-дің квадраты минус 2x1 x2 плюс x2-нің несі квадраты. Ал бізде x1 x2-нің квадратын жаңа алдыңғы есептерде есептедік, е? Қанша еді? Так, 9-дан 70 болған. Қателеспесек. x1 квадрат қосылған x2-нің квадраты 9-дан 70 еді, иә? Так, кеттік. Мында 9-дан 70-тен мына x1 x2-нің мәні бізде 2-ден 1. Так. А, кстати, 9-дан 70 емес, бізде бұның мәні басқа қойдым. Кеттік. Бұнда мәнін қалай есептейміз? Так. Мында өшіре тұрайын. Біздің мәндеріміз басқа, иә? Так, мынаны есептеп алатын болсақ, x1 плюс x2-нің квадраты ол бізде неге тең еді? x1 қосу x2 бізде неге тең еді? Енді қарайық. Бізге бұл x1 плюс x2-нің квадратының мәні бар ғой бізде. Сондықтан бұл осыны x1 плюс x2-нің квадраты болу үшін бізге мында не керек? 2x1 x2 мында жетпей тұр. Және бұл қайтадан x1 x2-нің квадраты қалу үшін міне біз мынаны есептейін деп жатырмын. Ол міне бізде мында. Және бұдан қайтадан не істеймін? x1 x2-ні азайтып тастауым керек. Және мында бізде мынау бар. Ол тағы да минус 2 x1 x2 болады. Міне бұл мынау. Сонда ал біз мынауын біз білеміз не? Неге тең? x1 плюс x2-нің квадратына тең. Азайтылған мына екеуі бірігіп нені береді? Минус 4 x1 x2-ні береді. Сонда x1 плюс x2-нің квадраты бізде неге тең? Мінекей. Біздің мына жалпы мына өрнегіміз түрлендірген кезде мына өрнекке айналды. Иә? Мына өрнекке айналды. Ары қарай не жасаймыз? Қарай қандай түрлендіру жасаймын. Ары қарай кеттік. x1 плюс x2-нің мәні бізде неге тең? 2-ден 5. 2-ден 5-тің квадраты ол бізде неге тең? 4-тен 25, иә? Азайтылған 4 көбейтілген x1 x2-нің мәні бізде 2-ден 1.
Sonda mınav 2 men 2 4 men 2 kıskaratta ne kılat? 4'ten 25 azaytılgan 2 kılat. Al ol bizde bölümde 1 bar desek, ortak bölüm 4, nağan 2 den bizde tak, kıstati 4'ten 4 2 bizde 8, 25'ten 8 alatın bolsaq bizde ne şıqadı? 25'ten 8 alsaq 17, 4'ten 17. Bu jalpı mına tübürün astındağı örnek, sonda bizde 2'den 5 köbeytilgen tübür astında 4'ten 17. Ya. Budan bizde tak 4'ten 2 çıqaladı. 4'ten 2 olup çıqattı. Mına 4'ten 5 köbeytilgen tübür astı 17. Nemese 5 tübür astı 17 bölünген 4 çıqadı 2. Ya balar. Tak. Bu örnek osu boldı. Kvadratların ayırma nege teng boldı? 4'ten 5 tübür astı 17'ye teng boldı. Так, мына есепті қарайтын болсақ, я 8-де 25-ші есеп. Мына теңдеудің түбірлері x1 x2 болсын. Онда x1 минус 2 және x2 минус 2. Я мына өрнектердің мәні түбірлері болатын квадрат теңдеу құрылымдар дейді. Енді кеттік біз v теоремасы бойынша келтірілген квадрат теңдеуге айналдырсақ, x квадрат минус 2-ден 7x минус 2'den 3 тең 0. Енді бұдан бізде не шығады? X1 мен X2-нің қосындысының мәні бізде плюс 2'den 7'ге тең болады. Ал көбейтіндісі X1 мен X2-нің мәні минус 2'den 3'ге тең. Енді бұдан бізге түбірлер мыналар болатын. Яғни X1 минус 2 қосылған x2 минус 2. Енді қалай жасаймыз? Бұларды қоссақ бізде не болады? X1 қосылған x2 минус 2 мен минус 2 қосылса минус 4 болады. Түбірі осы болатын теңдеу құрастыратын болсақ, бізде x1 қосылған x2-нің мәні бар, ол 2-ден 7-ге тең және минус 4 дейді. Енді бұның бөлімінде 1 бар деп қарастырсақ, 2, мұнда 2, 7 минус, 7 минус 8-ім бізде қаншаға тең? Минус 1-ге тең. Сонда минус 2-ден 1 десек болады, е? Минус, так, минус 2-ден 1. Енді бұлардың көбейтіндісін тапсақ. X, 1 минус 2 көбейтілген x 2 минус 2 десек. Не болады екен? X1 мен X2-ні көбейтемін. X1, X2. Кеттік. X1 мен минус 2-ні көбейтсем, минус 2, X2. Минус 2 мен X2-ні көбейтемін. То есть, мұнда X1 екен ғой. Мына X1-ді минус 2-ге көбейтсем, осы. Минус 2, X1. Және мына минус 2-ні X2-ге көбейтсем, минус 2, X2. Және минус 2 мен минус 2 көбейтіледі, плюс 4. Енді кеттік. Бізде мына x1, x2-нің мәні бар, ол бізде минус 2-ден 3-ке тең. Мына жерден минус 2-ні жақшаның сыртына шығарып жіберсем, ішінде қалады x1 плюс. Так, мында минус 2-ні жақшаның сыртына шығарсақ, x1 плюс x2 қалады. Енді осының мәнін мен мына жерден алып, бірден жазып жіберейін, ол бізде 2-ден 7-ге тең. Я 2-ден 7-ге тең. Және қосылған мына 4 бар. Сонымен өрнекті есептейтін болсақ, мына 2 мен мына 2 қысқарады. Минус 7 мен плюс 4 ол бізде минус 3-ті береді. Минус 2-ден 3 және минус 3 бізде не береді? Минус, так, ортақ бөлім 2, мынан бөлімде 1 бар десек, мынаған 2. Сонымен минус 3, минус 6 бізде минус 9. Енді мына екеуін пайдаланып, нені берем? Так, мына минус керек жоқ, себебі біз... Мынаны 9-ға жазып қойдық ол минусты, сонда бізде не істейміз? Мынандай теңдеу құрастырамын, x квадрат
Minus 2'den 1 bunda, plus 2'den 1 bu keledi. 2'den 1 x. Yani minus 2'den 9 ten 0. Немесе bunu 2'ye köbeytip jiberetin bolsaq, 2x kvadrat plus x minus 9 ten 0 degen teңдеу болады. Ya, osunday bir kvadrat teңдеу. Tak, tağı bir esebin qarastırsaq, tak, tak. 4-cü esepti qarastırayıq. Bölşekpen berilgen, ya. 4-cü esep, mına түбірлерін қосуымыз керек. Так, біздің жаңа x бір x екенін жазып қойсайын, енді барлығын өшіріп тастадық. X квадрат минус 2-ден 7x. Бізде және минус 2-ден 3. Так. Минус 2-ден 3 тең 0. Ya? Так, бұдан бізде x1 қосу, x2-міз қаншаға тең? 2-ден 7-ге тең. x1 мен x2-нің көбейтіндісі мәнін жазып қояйық, минус 2-ден 3-ке тең. Енді осыларды пайдаланып, түбірлері мыналар болатын теңдеу құрастырып көрейік. Енді бұларды қоссақ, x1 қосылған x2-ден 1, қосылған x2 қосылған x1-ден 1. Қосатын болсақ та кеттік. X1 мен X2 қосылады. Ал мына екі бөлшек ортақ бөлімге келеді. Ол бізде X1 көбейтілген X2. Мынаған бізде неден түседі? X1-ден, ал мынаған X2-ден. Сонда алымында осылардың қосындысы. Так, енді мына мәні бар бізде. X1, X2-нің мәні бар. Ол бізде 2-ден 7. Ya? 2'den 7 қосылған, так, x бір x2-нің көбейтіндісінің мәні минус 2'den 3. Так, алымында 2'den 7. Енді осын есептейтін болсақ. Так, мына жаққа жалғастырайық. 2'den 7 қосылған 2'den 7-ні минус 2'den 3-ке бөлетін болсақ. Так, таңба бірден минусын алдына шығарып жазып тастайын, я. Алдына шығарып тастайық. 2-ден 7-ні көбейтемін 3-ден 2-ге. Сонда бізде 3-ден 7 қалады. Так. Деп жазайын. Ну, жазайық. 2-ден 7 минусын алдына шығарып тастадым. Ол 2-ден 3-ке бөлу деген ол қанша? 3-ден 2-ге көбейтумен 1 дей, 2 мен 2 қысқарады. Сонымен 2-ден 7 минус 3-ден 7. Ортақ бөлімге келтіремін 6, мында 3-ден наған 2-ден. 21-ден 14-ті аламын, 6-дан 7 қалады. Яғни түбірлерінің қосындысы 6-дан 7, біз яғни екінші коэффициентті таптық. Енді бұларды көбейту арқылы бос мүшені табамын. Сонда x1 қосылған x2-ден 1 көбейтемін, x2 қосылған x1-ден 1. Енді x1-ді x2-ге көбейтетін болсақ, x1, x2. X1-ді x1-ден 1-ге көбейтсек, x1 мен x1 қысқарады да, плюс 1 қалады. Кеттік, енді x2-ні x2-ден 1-ді x2-ге көбейтсек, x2 мен x2 қысқарады да, 1. Және x2-ден 1-ді x1-ден 1-ге көбейтетін болсақ, x1, x2-ден 1. Енді бізде мәндерін орындарына қояйық. X1 мен x2-нің мәні бізде көбейтіндісінің мәні минус 2-ден 3. Қосылған 2. Так, 1 бөлінген минус 2-ден 3. Ол бізде кері таңба, кері санға ұсады. Және таңба минус 3-ден 2 болады. Сонымен бұлардың барлығын ортақ бөлімге келтірсек, так, ортақ бөлім бізде 6, мұнда 3-ден, мынаған 6-дан, мұнда 2-ден. Сонымен минус 3 пен 3, минус 9, плюс 12, және минус 4.
Onun ben minus 9, minus 4, minus 13. Minus 13 plus 12 bizde minus 1. Sonunda bizde minus 6'dan 1. Şimdi oğuzlarda paydalanıp kvadrat denge kurastırsam x kvadrat minus 6'dan 7x minus 6'dan 1 ten 0. Nemese 6'a köbeytsek 6x kvadrat minus 7x minus 1 ten 0 degen kvadrat denge kurastırdık. Жалпы осы так бұнымен бір видео сабағымыздың бірінші бөлімі аяқталды. Есеп үйреніп түсінікті болып жатса, астына комментарийге бөлісіп қойсаң, иә.